Екібастұздағы төтенше жағдайдың қайталанбауына ешкім кепілдік бермейді. Бұл туралы мәжіліске жылу энергетикасы туралы заң жобасын таныстырған ведомство өкілдер айтты. Екібастұздағы жылу жүйелерінің 50% мемлекет меншігіне қайтарылды. Жылу электр орталығының негізгі жабдықтарының бір бөлігі де әкімдік балансына өтті. Объектіні одан әрі қаржыландыру схемасы меншік құрылымын ескере отырып айқындалады, дейді министр Алмас Адам Сәтқалиев. Ал техногендік апат болған кезде оқиға орнында болған вице-министр Жандос Нұрмағанбетов тергеу жалғасып жатқанын жеткізді. Сонымен бірге жылу беру жүйелерінің тозуына байланысты оқыс жағдай қайталануы мүмкін екенін де мойындады. Қазір елдегі 19 жылу электр станциясында жағдай күрделі, дейді ол. Кепілдік өкінішке орай бере алмаймын. Былтыр дәл осы мезгілде Петропавлды тұрып алған білесіз. Сол кезде де айтқанбыз, қазір жоспар жасалып жатыр. Жөндеу жұмыстарын жол картасы жасалады. Тиісті жөндеу жасайтын мекемелер шақырылады деп. Осы бағытта жұмыс жасалды былтыр. Дәл сол алгоритммен біз Екібастұзда дайындаймыз деп жоспарлап отырмыз. Яғни Петропавлда жағдай бұдан күрделі болады. Бұдан бөлек су жаңа энергетика министрі жылу тарифіне қатысты пікір білдірді. Айтуынша алдағы уақытта кем дегенде 25%-ға қымбаттауы мүмкін. Аяулым Рахмжанова, ертес ақпарат.